Барлықтарыңа сәлем. Бүгін сендермен тікелей эфирде Қуаныш ағай. Және біз СДУ-да оқитын, грантта СДУ-да оқитын Гүлзатпен сұхбат жүргізетін боламыз. Сұрақтар болса, міндетті түрде комментарийге жазыңдар. Гүлзаттың профилі YouTube видеосын тура астында тұр. YouTube-та осы видеоны көрсеңдер, тура осы видеоның астында тұр. Егер телеграмда аудиосын тыңдасаңдар, онда YouTube-тан тауып алыңдар, содан кейін Гүлзатқа жекеге жаза аласыңдар. Камераны жақындатайын, қазір Гүлзат кірсін бізге. Так, все, Гүлзат келді бізде. У-ху! Сәлем. Гүлзат, сәлем, қалайсың? Жақсы, шүкір, өзіңіз қалайсың? Так, жақсы. Все, сен артындағы дауыстар кетті, керемет. Гүлзат, өзің таныстырып кетсең жалпы? Мен... Бірінші курс студентімін, 2021-дің түлегімін. Қазір кезде СДУ-да оқып жатырмын, бірінші курста, екі шет тілінде. Аха, өзің қай жақтан боласың? Мен деген Түркістан облысы Мақтаарал ауданынан. Точнее айтқанда Жетісайдың қасындағы. Жетісай! Жетісай, жер жанатына жақта. Блин, ой, жер жанатына трансляция, балалар. Қалай жетсайда ыстық па, қар бар ма? Ну, жетсайда деген қар жоқ. Так, Алматы сияқты болып қалды маған. Алматыда қар жоқ болды ғой, там жаңа жылға дейін. Алматыда суық қазір. Қар бар бізде Алматыда салқын. Сондықтан жыл кейін келмін деп тұр, де? Жоқ. Окей, жалпы, давайте бастан бастайық. 15, ана моменттен бастайық. Қашан сен таңдадың пәнді және мамандықты? Қай уақытта болды? Жалпы негізінде мен 10 сыныптан бастап ағылшын тілін таңдаймын деп ойладым. Хотя менде ағылшын тіліне дайындық болмаса да, солай таңдағаннан кейін, ну, мен ОБТ академиясында мотивационный нелер болды ғой, шығатын, так, постар болды, соларды оқитынмын. И потом кішкене ойланып бастадым, ағылшын тіліндегі ағай жақсы шарит ететін сияқты, соған қатысайын ба деп. Сосын 11 сыныпта нақты шештім, ағылшын тілін таңдаймын. Дипломат болам деп ойладым, бірақ дипломатқа балым жетпей қалды, бірақ қазір өкінбеймін, что жетпей қалғанына. Себебі ағылшын екі шет тіл маманды қатты ұнайды, точнее айтқанда, то есть СДУ қатты ұнайды маған. Все түсінікті. Енді сен жалпы дайындықты қашан бастадың, дайындықты қалай бастадың, неден бастадың дайындықты? ДЖТ ағылшында алатын болса. Менде балым нашар болған жоқ. 11 сыныптың басында 85-тен бастадым. 10 сыныпта біз промай алып жүрдіміз. Одан кезде 60-тан бастайтымын. Директорның алдына баратымыз. Арапта сай директорын шақырып алып ұрсатын тұғын. Сен қызынан даймындай деп. Солай жүрген кезінде 80-тен бастадым. Жоғардан бастадым. Сыныптағы ең бірінші болып жүрдім. Как всегда. Солай қатты қиын болмады бастау ОБТ деген. Бірақ әр тапсырғаннан кейін жылайтынмын. Неге мұндай балуын деп көңілді ұмайдың тұғын. Все түсінікті. Енді қандай курстарға қатысын жалпы, қанша уақыт кетті сенде англиске ДЖТ-дан жақсы балға жетуге? Мен деген тек сіздің курсыңызға қатыстым. Сосын еркін стадиде бір курсыға қатыстым ДЖТ-дан. Бірақ бұл балымды көтермеді. Білем неге екен ақы деген көмеге оқитын тұғымын. Бұлай... Басты курсқа қатыстым, өзім дайындалдым, азынан кешке мектепте отырдым, кешке мұғалым құп шығатын, үйе қайт деп. Сол, так, мен деген ауылда тұратынмын, еші деген сет онша тұрамай, там, қазір жақсы, бірақ тура мен ұққайын сау ол. Еші бізде карантин кезінде болғаннан кейін,
мектеп как всегда бос тұрды, соның арқасында мектепке барып любой кабинетке кіреміз, оқып кете беретінбіз. Сонда английскийден сен не ағылшынға қатыстың, а дыжтыдан өзің дайындалдың, иә? Ну да, иә, өзім дайындалдым. Өзің дайындалдың, иә. Сенде жалпы расписаниең қандай болды? Қалай сен дайындалдың? Күн сайын дайындалдың ба? Сағат нешеге дейін? Осы моменттер қызық оқушылар. Қанша сағат ұйықтадың? Не жедің жалпы? Да, шынымды айтсам, менде мама деген, мен ОБТ айналып бастағаннан бастап, омега-3 деген алып беретін. Күніге азын отырам, омега-3 ішем, асель су істеп береді, соны ішем. Потом, как байқап жүрдім, что мен өзім аз бара жатырмын, что тамақ ішпейтінмін, азанда тамақ ішпейтінмін, сонымен кететінмін. Негізінде таңертең тұрған өте пайдалы, таңертең тұруға тырысатын едім. Бірақ андай кездер болады, что шаршайтын кездер болады, кішкене алып кететін кездер болады. Ол кезде сағат 10-да мектепке баратынмын, ал былай сағат 8:30 кіп мектепке баратынмын, ұйқы дегенде. Сол өзім қалған кезде оқитынмын, былай мен қазір деген 2 сағат английский оқимын, 2 сағат дұрыс оқимын деген нәрсе жоқ, аламын. Қызық до конца шыпысып кеткенше оқимын, жаттаймын, оқимын, тест талқылаймын. И потом мектепке барасың, мектепте там дым жоқ, сосын ақыры оқуға тура келеді. Ну, мен айналам жақсы болды, өзің достарым жақсы болды, как үнемі дайындалып отыратынбыз. Түсінікті. Английскийден сен нейралшын үй жұмысын қанша уақытта бітедің бәрін? Бір айда сол уақыт. Бәрін бітедің бе сен? Иә, 11 сабақтың бәрін бітірдім. Басында ужас болатын, 90 бет жазатынмын, 90 сурет скриншот жасайтынмын да, барынша үйде барып көріп алатын, үйде хотя интернет жақсылайды, мектепке барып солардың барлығын музыка қойып алып наушникке солай сабақ оқитын. Менде айналамда ағылшын таңдайтын бір ақ адам болды, ол география таңдады. Потом екеуміз бірге дайындалмайтынбыз, сондықтан обедтен кейін как бір ай бойы сіздің сабағыңызға қатыстым. Сосын менде тағы бір ұнап қалған нәрсе, сіздің методикаңыз бар ғой, андай ағылшын тіліндегі нұсқа талдаған кезде прям сол маған андай көшіп кетті да ойыма, как сіз қалай іздейсіз, дәл солай іздеймін. Дәл қазіргі кезде де нұсқа талдаймын, маған нұсқа талдап берші деп көп, то есть личкама шығады, дәл сіз сияқты талдаймын. И потом андай мынау неге дұрыс болмайды, мынау неге дұрыс болмайды, мынау неге дұрыс болу керек, сондай нәрселер болды. Сосын негізі екі нәрсе ұсынамын ағылшын тілін таңдайтын адамдарға. Біріншіден нейро ағылшынға қатысыңдар, екіншіден ағайдың нұсқа талдауларын барлығын көріңдер, ағайдың нұсқа күшті талдайды білемін. Және екінші менің нем жаңағы кеңесім, ол күніне екі нұсқа өзін талдау, ағайдан бөлек екі нұсқа талдайсың. Нұсқа талдаған кезде қаламен талдаған өте күшті, себебі түсіндіресің да өзіңе, мынау неге болмайды, мынау неге болады деп, сондай дұрыс еместерін бірінші алып тастауға тырысу керек. Так, окей. Балалар, сендердің қызық сұрақтарын мен жазып жатырмын. Ең соңында сендердің сұрақтарына тоқталамыз. Қазір біз мынау реті бойынша Гүлзаттан мен сұрай беремін. Енді мынандай момент, Гүлзат, мектептегі пәндер ше? Мектептегі пәндермен не істедің? Оқыдың ба, оқымадың ба? Осы көбісі айтады да, ағай, БЖБ, ТЖБ деп. Бізге 11 сыныпта қатты қинаған жоқ, мынаны оқы, мынаны оқыма деп, тек БЖБ, ТЖБ-сын жазып беретінмін. Жалпы сабақта олай қинамады бізді, мен өзім кетіп қалатынмын. Миыңды ашытпасын деп, бірақ бір күні бізде деген мұғалімдер қатты түсінді ма, әлде өзім солай қаладым ба, қызық емес нәрсеге басымды қатырған жоқпын. Қызық емес нәрселерге басымды қатырған жоқпын, тек ОБТ-ға дайындалдым. Дұрыс, иә, балалар, сондықтан тек қана ОБТ-ға дайындалыңдар. ОБТ грантқа түсіретін сол ғана. Мектептегі пәндер сендерді грантқа түсірмейді. Ең басты мақсат 11 сыныпта ол грантқа түсу ғана болып табылады. Егер бір пән қызық болса, универде оқисыңдар, содан кейін математикаларын, физикаларын, химияларын өз беттерімен оқып алсаңдар болады. Окей, келесі момент. Енді ОБТ туралы айтшы маған. ОБТ күні не сездің, сағат нешеде тұрдың, ОБТ-ны қалай тапсырдың, уақыт тез өтті, жай өтті ОБТ-да, ОБТ-дан кейін өзіңді қалай сезіндің?
Мен январский выводна қатты күттім, прям қатты күттім. Неге қатты күткен білмеймін, бірақ күттім. Сіздің сабағыңыздың бір алтауын ба, сеп оған ем, үй жұмысын жасап. Потом бардым, ол кезде 40 балл болды ау деймін. А, жоқ, 45 балл болды ол кезде. Сөйтіп 38 алдым бірінші қаңтар оқытысынан. Шок болдым өзім. Қалай мен вообще өзім сенбедім. Жалпы түнде ертерек ұйықтап қалуға тырыстым. Ну, сіздің былай айтқаныңыз есімде. ұбт-дан бір күн алдым. Там қат шаршаңдар жүріңдер миларыңды телефоннан анадан босат тастаңдар сондай нәрсе жасауға тырыстым сағат 11-лерден 12-ге қараған кезде жатып алуға тырыстым бірақ барлығы оңай емес прям андай ойында не болады че мен ертең ұбт тапсырайын деп жатыр не істеп жатырсың анау мынау деп сол қатты переживать еттім түнде бірақ сағат 5-те тұрып алдым сағат 7-ге қарай жетісайға кеттік солай тапсырдым бірінші ботада уақыт ең соңында шықтым ештеңе сезінген жоқпын сағат 4-терде жауап шықты қатты қуандым түсінікті енді сен ұбт-ны шын ұбт-ны екі рет тапсырдың біріншісінде соңында қанша балдан алдың 115 екіншісінде 122 ух ты мәссаған прям жақсылап мощный бала болыпсың ғой сен иә менде еще деген шынымды айтсам бір қызық нәрсе болады 11-ші сынып оқитын оқушыларға шектік балл қойып тастайды өздеріне типа 120 алсам болды 125 алсам болды деген нәрселер ше неге сол нәрсе қате екен себебі қалай айтсам екен 120 балл жетеді деп ойлайды бірақ өткен жылғы ұбт-ның ең соңғы баллы 119 болды мен шокке болдым вообще 119 деген страшно ғой одан ал 90-мен түсіп жүрген нелерге алматыға түсіп жүрген ал олай нәрсе жасауға болмайды окей мына жақта бір сұрақ болыпты курсқа қатыспай тұрып ағылшын деңгейің қандай болды шынымды айтсам was were мен дитті айыра алмайтынмын was were деген дитті екен айыра алмайтынмын примерно 17-20 балл иә сондай иә примерно сондай все түсінікті енді ары қарай қозғалайық енді жалпы ұбт бітті сен 122 балыңды алдың қуанып жатырсың мама папаң жылап жатыр бақыттан сүйінші сүйінші деп бәрі звондады саған өзің де бақыттан жылаған шығарсың ана жақта анау сендерде ұбт да мониторда сразу шығады ғой балл былай да иә вообще ол кезде вообще болды сөйтіп сол енді сен сосын ойлана бастадың ана универ жазғанда қандай универде қандай мамандықтарды жаздың ретімен айта аласың ба бірінші зуд жаздым одан кейін артынан үш казгу жаздым саясаттану тағы есімде жоқ мәдениеттану болмағыр не мамандықтар болды өзім сду ға түсетініме 100% сенімді болдым үшеуін өтірік жаза салдым ғой негізі окей мына жақта бір сұрақ болды қазір дайындықты бастасаң кеш емес пе кеш емес ешқашан да кеш емес ең бастысы сәтті күту емес дайындықты бастау керек күн сайын жұмыс істеу керек сол кезде ерте бастасаңыз ерте жетістікке жетесіз мен айтарым тек қана осы ары қарай көшейік енді сенің ата анаң қалай олар жалпы анандай қарсылық білдірмеді ма ойбай қызымыз алматыға барады деген сияқты жанымызда шымкентте оқы жоқ мен деген арман болған кішкентай кезімнен бастап алматыға түсемін деген ну арман болса менің ата анам ондай емес қалғанын жаса оқы там мындай мындай нормальный нәрсе болса болды жоқ керемет сенің жолың болды өйткені кейбір ата аналар айтады қой алысқа барма шымкентте оқы бәрі жақсы болады деп айтады ғой окей келесі айтатын нәрсе сен алматыға келдің қалай жалпы бірінші ойың қалай универ туралы ойың қалай группаластар деген сияқты жалпы бізде онлайн болды ғой там мен бірінші барған кезде бір группаласын көріп қалдым прям бір группадан бізде осы 2021 түлектерден сду ға бір екі шет тілі мамандығына 220-дан астам оқушы түскен осы жылы потолок болған прям 8 ба 9 ба группа бар осы жылы сду да меніңше 2022 жылда сду ға түсетін түлектер өте көп болады бақталастық көп болады деп ойлаймын былай алматыға келгенде алматыға бірінші рет барған жоқпын ондай сезім болған жоқ бірақ сду ға барған кезде не істедім мен осындай жерге қалай түсіп кеттім
4 миллион теңге қалтада, там 600 мың теңге жылына қалтада, там осылай-осылай бақыт кездер болды. Бірақ бастап кезде кірісе алмадым ЭСУ-ға, шығып кеткім келді оқудан, тастап кеткім келді оқудан, бизнес бастаған келді там сондай, чего мен есеп жүрмін, ақша таппай деген нәрселер болды. Окей. Келесі сұрақ, ЭСУ-да оқу қиын ба? Алғашқы екі айда қиын болды, себебі бүкіл сабақ ағылшын тілінде. Менің ағылшын тілім speaking пен pronunciation, там listening менде жоқ болды, потому что мен деген грамматикамен жұмыс істедім. 11-ті келіп ағылшынға бірінші нөл деңгеймен келіп, ұбт-та дайындық болғаннан кейін тек қана грамматикаға мән бергем. Солай сабақтың үстінде мен сабақтарды түсінбейтінмін, түсінсем мә қуанып деген сондай болатын тұғын. Ал екі-үш айдан кейін уже өзің жинай бастайсың, көтере бастайсың деңгейлеріңді. Қазір деген тым қиын емес. Окей. Сен жалпы ЭСУ-да оқығанда, осы оқып жүргенде қай жерде тұрасың? Қаскелеңде ма, жатақханада ма? Мен ағаммен тұрамын, үйде тұрамын. Үй алдық Қаскелеңнен. Былай КазГУ-дың, ай, то есть ЭСУ-дың жатақханасы страшно бар, потом тамақ жоқ, тамақ сеп. Окей, окей. Енді сен Нұрана мен оқисың ба? Нұрана группасы емес пе? Жоқ, мен жоқ. Нұрана басқа группада шығар. Окей, окей. Нұрана қаралатсын, саған бір сәлем қарамайтын шығарсың. Окей, ары қарай жалғастырайық. Енді ЭСУ-дың ішіндегі жүйені айтып бере аласың ба? Жалпы қалай болады? Сабақтары қалай өтеді? Мұғалімдері қандай? Меніңше ЭСУ-да бірнеше ерекшеліктер бар. Мысалға қалай айтсам екен, бізде enroll деген нәрсе бар. Бірінші кезде түсінбедім. Сөйтсем, өзіңнің данныйларыңды өзің толтырасың, сен enroll-ды өзің ашасың, сондай нәрсе. Яғни сенің бүкіл жаңағы бүкіл мәліметің бара салып ЭСУ-дың базасына кіріп кетеді. Екінші нәрсе, расписаниені өзің құрасың, уақытты өзің таңдайсың, потом мұғалімді өзің таңдайсың. Ну, сондай. Өзіміздің база бар туралы, так, MySU деген соған кіреміз. Және бірақ портал күшті деп айта алмаймын, себебі қатып қала береді. Қазір сондай проблема. Сонда расписанияны өзіміз құрамыз, кімді өзіміз таңдаймыз, өзіміз білеміз, 5-6 нелер болады, варианттар болады. Өте неандай, өте тиімді, что мен азында жұмыс істеп, обедтен кейін сабақ оқым кесе болады, немесе азында сабақ оқып, обедтен кейін жұмыс істесем болады. Осындай нәрселер бар. Сондықтан ЭСУ-да оқыған адам жұмыс істеуі қиын емес. Окей, түсінікті. Енді мұғалімдер туралы. Қандай мұғалімдер ЭСУ-да? ЭСУ-да негізінде түрік мұғалімдер өте көп. Әдетте түрік тілінен беретін мұғалімдер көп. Екіншіден информатикадан беретін, яғни ИКТ-дан беретін. И потом тағы да басқа мұғалімдер бар. Мұғалімдер, как мен де ойлағам, мұғалімдер қатал болады, универде өзінше болады деп, ЭСУ-ның мұғалімдері қарапайым, как шеде көмектесіп жүретін. Сондай, бірақ мұғалімдері ешқашан бай, жоғар көтеріп балы қоймайды, өзің оқисың, өзің тырсасың, потом нормально өзің балын қойып береді. Все, окей, түсінікті. Енді ЭСУ-да мынандай нәрсе бар, иә, сабақтарды және сабақ күнтізбесін өзің таңдай аласың, дұрыс па? Yeah. Yeah, бұл бізде ЭСУ-дың ерекшелігі болып табылады. Кимэп-те және ЭСУ-да бар, мен ойымша, және Назарбаевта бар шығар мүмкін. Балалар өздері күнтізбені және сабақтарды таңдай алады. Қалған барлық университеттерде бәрі қатып қалған. Вот КазГУ-да мысалы айтсаң, осы уақытта кел, келмесең бірінші шығарамын деген сияқты. Міне осылай. Окей, енді группаластар туралы. Жалпы қалай сендер, жақсы общение, клиен қыздар ма? Иә, бізде жаңа общий группа бар, 200 адам, бір факультеттен бар, мамандықтен бар, екі шет тіліндегілер. Осылай бізде прямен группамен қалай айтсам, удачный түстім, себебі біздің группада бір 5-6 адам ғана офлайн оқиды, қалғандары онлайн оқиды. Өзің таңдайсың, онлайн оқисың ба, офлайн оқисың ба. Прям бізде әр туған күнге подарок жасап жатырмыз, үйіне қарай торт жіберіп, прям гүл жіберіп. Ойлаймын, менің группаластарым өте андай сәтті түсті өзіме, әрқашан көмектесуге, потом көмектесуге там соған дайын тұрады,
мейірімді сияқты. Пока что бәрін көрмедім. Онлайн да қойтқандар бар. Окей, okay. Түсінікті. Енді, жалпы, сен енді бүкіл 4 жылды қалай жоспарласың? Бітірейін деп атсың ба бүкіл 4 жылды? Мен деген, қазірден бастап, универ бітіріп тастаған театр. Прям, мен жүр көп керек емес мамандық пәндері оқытылады, мәдениеттану, там, психология. Олай, бірақ менің ойымша студент болу ол бір мүмкіндік сияқты, что студенттерге work and travel мен кетсем болады там, кішкене ақша жиналып. Потом, андай, езуда армендер көп, басқа шетелдегі универлерге апаратын, не істейтін, ауысып жұмыс істейтін, там даже IELTS тапсырмай, сені басқа шетелге универлерге жібереді. Солардың біреуіне барғым келіп жатыр 2022-нің күзгі семестрінде. Құдай қаласа, жақсылап дайындалып, там GPA-ді түсірмей. Солай, одан кейін IELTS тапсыру, потом жұмыс істегім келіп жатыр. И тағы бір EZU-дың бір күшті нәрсесі. Бірінші рет EZU-ға барған кезде мен көрдім, бізде ярмарка болып там. Так, Сбербанк, Каспий банк, тағы да андай Қазақстандағы нелер компаниялар СУ-дың оқушыларына резюме қабылдап жатты. Студенттерді резюме қабылдап жатты, что өздері келіп, мен шоке болдым, не деген өздері келіп іздейтіндей күшті студенттер деп. Солай, мен Air Astana жұмыс істегім келатыр, кішкене бой өсіру керек оған. Сондай, Air Astana-да жұмыс істейтін СУ-дың оқушылар студенттерін бір-екеуі бар екен, оқу бітіргеннен кейін, әлде нақтысын білмеймін. Окей. Сен екі шет тілінде оқисың. Қандай тілде жалпы іздеуде бар таңдауға? Жалпы корейский бар, корейский бар, артық қалғандары сол турецкий, арабский, китайский, басқалар сияқты. Тек корейский артық. Корейский жоқ, я сонда? Жоқ, корейский, наоборот, бар бізде. Корейский бар. Сонда корейский бар, немецкий бар, французский бар, арабша бар, қытайша бар. Я испанский бар тоже. А, испанский бар. И түркше, әрине. Я түркше бүкіл өтеді. Қаласам, қаламасам. Окей. Енді, сен жалпы, қандай тілді сен таңдадың? Бізде езуда екінші басып таңдайды. Кажется, түрк тіліне байланысты. Түрк тілін, қазір, ағылшын тілін өтеміз. И китайский таңдам келіп жатыр. Кішкене сұрастыру керек, қалай өтеді, сабақтар қалай сол. Түсінікті. Я, мен өмірші керемет нәрсе, қытай тілін таңдап, себебі өте дамыған тіл, қазір, әлемде тарап жатыр. Окей, бұл түсінікті. Енді, жалпы, сен магистратура түсу жайлы ойландың ба? Я, мен қатты оқынем қазір деген, неге 11 сыныпқа дейін жүре берген екемін, ұбыт ағылшын оқымай, там, шетелге оқуға түсуді ойламай, неге мен бұл мағыр Қазақстандағы универге түсем деп ойлап жүрген екен деп ойланам. Магистратура екінші мүмкіндік болғаннан кейін міндетті түрде железобетон Америкаға или Еуропаға түсу керекпін. Онда саған сәттілік, міндетті түрде қолынан келеді. Ну, неге ағылшын жұмысын бітірген адам оның қолынан берген. Енді әрі қарай барады. Мына жақта сұрақ қоймай жатты. ДЖТ-дан қалай дайындалдың? Так. Секретінді айтшы, секретінді. Қанша балл алдың ДЖТ-дан? И английскийден қанша балл алдың? 32. Басында алған кезде жүретін 32 деген не ол? ДЖТ? ДЖТ 32 балл. А английский? 41. Английский 41. Нейро ағылшын көрдің, а? 41 балл. Окей. Енді ДЖТ туралы айта ғой? ДЖТ деген мен жек көрдім. Ән болшымды айтайын, өте жек көрдім, бірақ дайындалға тұра келіп. Ну, жақсы көрем деп ойлап кеттім, Қазақстан тарих болғаннан кейін. Солай дайындалғанда күніне екі нұсқа талдауға тырыстым. Сосын тағы не істедім. Деген қабырғалар болды, бізде мектептің қабырғалар болатын. Ненің үстіндегі полкалар бар емес пе? Солар полкаларға Қазақстан ДЖТ тарихтың бүкіл информация. Мына жерде прям ДЖТ заттар тұратын, мына жерде барлығында ДЖТ заттар оқитынмын. Бізде ДЖТ таңдайтын көп оқушылар болды. Солармен дайындалуға тырысатынмын. Былай негізінде
қазір деген 11 сынып болғанда дұрыстығы ертерек дайындалып бастайтын едім. Мен деген ақпанда ма бастадым ғой. Ертерек бастасаң, ертерек 45 балға жетесің. Сен английский дұрысты таңдар алдында қандай мамандық туралы ойландың? Дипломат деп ойладым, или мұғалім деп ойладым. Мен деген былай ойлаған жоқпын, что СДУ-ға түсем деп ойлаған жоқпын, КазГУ-ге түсем деп ойладым, Алматыдағы қақ ортасында Әл-Фарабиде. Ну, ойлана келе Әл-Фарабиден оқып бітірген адамдарын сұрадым, Әл-Фарабиге көңілі толмаған екен, что онша үйретпейді, там қинай береді, білмейм, көпсінде несі жоқ. Ағылшын тілі деңгей онша емес деп айтты. Маған айтулары бойынша. Қазір нақтысын білейін. Окей, мына жақта қоймай жатыр. Ағайдың курсына қашан қатыстың дейді? Нейро ағылшын 30-да қатыстым. Декабрь, иә? Декабрь. 27 қыркүйек, 28 қазан, 29 қараша, 30 желтоқсан. Иә, желтоқсанда қатысты. Английскийден 41 балл алды. Мен бәрі мүмкін. Жоқ, қазір переводчик емес, екі шет тілінде оқиды. Келесі, январскийден қанша алдың деп қойма жатыр мына жақта. Ағылшыннан 38 алдым, общий 111 болды. Мәс, вообще. Базар нет, общий 111 деген жақсы бал. Да. Негізі сендердің жолдар болды. 2021 жылы кім тапсырды, жол болды. Сендерде ОБТ 2 рет болды. Өздерің датаны таңдадыңдар, кайф болды. Қалай ОБТ болу керек, тура солай істедіңдер сен. Окей, мына жақта слив деп қоймай жатыр. Слив қарадың ба сен, көмегі болды ма? Мен негізі слив қарау керек еді, мен қарамадым. Дұрыстыдан кейінірек шыққаннан кейін жартысы сливтен келген көрдім, а мен сливке білмеймін, басқа сливтерді қараған ба, дәл мен оқыған сливтер келмеді. Поэтому слив емес, екі күн қалғанда слив жаттай саламын деген дұрыс емес. Как положено, 7-12 айына дайындалу керек деп ойлаймын. Может, 9 ай. Иә, жаңа айсұлу, езуда қандай шет тілдер? Алдында айтып кеттік, сосын ұбт-дан қанша балл алды, алдында біз айтып кеттік, сондықтан басынан қарап алды. Окей, келесі сұрақты. Сені езуда дінге тартпады ма? Шынымды айтсам, ондай нәрсе ешқашан болмаған. Ешқашан ондай нәрсе жоқ. Әркім өзін қалаған жасайды. Даже бізде индустар оқиды. Окей, енді бірінші сессия туралы айтып берші, жалпы қалай өтті, қиын, жеңіл? Иә, шынымды айтсам, бізде андай прокторинг деген нәрсе білесіңдер ма? Типа компьютерде отырады, бүкіл сенің экранды алады компьютердегі, и телефонды алып, екінші девайс қосасың, қолдарын көрсетіп тұрасың, бетіңді көрсетіп тұруың керек толық. Так, ештеңе қолдана алмайсың, шынымды айтқанда. Не бар соны, басында не бар соны қолдану керексің. Бүкіл сабақ прокторингпен өтті. Мен үшін қатты қиын болмады, себебі бізде 60% екі рубежка келді, 60% екі рубежкадан болады финалдағы, ал 40% жаңағы неден болды, сессиядан болды. Одан алдын, егер сен 60%-ін жақсы жапқан болсаң, сессиядан да құламайсың, себебі содан келеді, басқа ешерден келмейді, аудан алып қою деген нәрсе жоқ. И тем более рубежкадағы сұрақтар қайталанады. Бірақ офлайн болатын сессиялар страшно қиын, себебі прям алатта хол болады там, сол холдың үстінде балкон бар, сол балконның үстінен студенттер, профессорлар қарап жүре береді, ал мына жерде нелер болады, оқушылар тапсырып жатады, нервный болып, а бізде бір баламыз тапсыратын кезде офлайн страшно тапсыру. Окей, түсіндік. Нейро ағылшын жұмысын қашан бітірдіңіз? Бір айда бітірді, жаңа айтып кетті. Езуда эксченж бар ма? Я езуда эксченж бар. Қай елдерде, неше түрлі елдерге жібереді, бұл мамандыққа байланысты. Мен соны білем. Так, Алматыдан Қаскелеңге дейін қанша уақыт аласың дейді? Менің проблемам, шынын айтсам. Жоқ, негізі Алтын Ордада мост салынды, білесің ба? Я. Сондықтан енді там Қаскелеңнен Алтын Ордаға дейін, Қаскелеңнен Сайранға дейін тез жетсе болады, жарты сағатта жетуге болады Қаскелеңнен Сайранға дейін. Ағай, сіз бірдің келіңіз да Қаскелеңге қатыңыз, прям көресіз, ол деген әлі нақты болған, болып жатқан нәрсе емес, страшно болады. Мен деген еще
апорттан өзіне қайтқан кезде 2 сағаттық үйге тұрып қайттым. Сөйтіп ужас болды. Еще жоқ деймін, мосты салды. Мен жақында ғана, мен мамам сол жақта тұрады ғой, біз бардық жақында, жақында мен болдым. Қазір студенттер жоқ, поэтому студенттер болған кезде быт-шыт болады. Окей, автобустар толы, иә. Олай алтай қаскелең ұзынағаш табличный. Ағай, бұл қыз кім? Бұл Гүлзат СДУ-да грантта оқитын, екі шет тілде оқитын қыз. Окей, так, мынау туралы айттық. Жалпы, сен СДУ-ға түскенде өкінесің, өкінбейсің, қалай бағалайсың СДУ-ды? Шынында айтсам, СДУ-да прям өкінбеймін, қалай өкінгенін де білмеймін. Баяғыда басында қиналдым, ауысып кеткім келді. Ну, қазір деген қатты қуанамын. Себебі, қалай айтсам екен, біріншіден СДУ-да білім өте жақсы. Бүкіл сабақтар қатпалау үшін дұрыс өтеді. Ал екінші жағынан, СУ-да студенттер өте мейірімді, барлығын бір-бірін түсінеді, себебі студенттер көп емес, барлық саны 7 мыңға жуық дейді. Ал онлайнға болғаннан кейін, может, 3 мың ғана баратын шығар, может, 2 мың. Өте қатты бір-бірімен жақсы араласады, бізде клубтар өте көп, адвайзерлер жас, менің адвайзерім өте жап-жас, бірінші курс студенті магистратурадан, поэтому, как өзіміздің татимыз, сияқты арнасамыз, үлкен адам сияқты емес, бірақ енді не болу мүмкін, дисциплина болу мүмкін. Нақты айтқанда, вообще не жоқ, өкініш жоқ. Жо, ДЖТ туралы алдында айтып кеттік, алдында, вообще ДЖТ-ға тоқталмай қойшы, ДЖТ туралы алдында айтып, повторда, сол кезде бәрін дұрыстап қараласың. Келесі нәрсе, СДУ-ның білімі қандай, қалай сен бағалайсың? Егер мен басқа универде оқығанда мен нақтысын білетінем, меніңше СДУ-дың ағылшын тілі деңгейі өте жақсы, себебі бүкіл сабақтар ағылшын тілінде өткеннен кейін, даже айтишниктер, там финансты оқитындар, яғни финансты оқитындардың барлығы ағылшын тілін жіпі интермедиат, аргетсі аппер интермедиат деп бітіреді. Бірақ СДУ-да ақшан болу керек, ақшан көп болмаса өмір сүруің қиын кетеді, мал болып кетесің. Сенде стипендия бар ма қазай? Я менде стипендия бар, 50 мың. Оу, базар, нет, 50 мың стипендия. 50 мың деген павышка ғой? Жоқ, павышка 57 мың теңе. Айтшы, қаншыға жаттың сауықтарында? Секрет болмаса. Так, менде түрлі 93-ке болды, минус аға болды. Потом психология... Мәдениеттан тоже минус аға болды. Ағылшын тілі деңгейім кішкене төмен болып қалды. 87-ге жаптым. Одан кейін, так, бір сабақ бар еді ғой. ИКТ, информатиканы 87-ге жаптым тоже. 88-ге жаптым. Потом, так, неше пән кетті? Үшеу. СМ кішкене төмен болып қалды. 80 болмас. 79 болма болды. Все, да, осылар болды. Нақты GPA-м 3-24 болды. Окей, а повышка алу үшін не істеу керек? Повышка алу үшін рубежкаларда сұрақтарды қайталау керек. Жоқ, сабақтар қандай болу керек? Қанша балға жабу керек? GPA қанша болу керек? Барлығы минуса болу керек, 90-нан асу керек. Все. Барлығы 90-нан асса, қыздар балалар ең жоғарғы стипендия аласына 57 мың. Шика! Король боласың, ало. Окей, түсінікті. Сендердің группаларында бар ма павышка алып жүргенде? Кажется, ешкім жоқ, потому что ешкім қуанып жазбады. Окей, түсінікті. Енді келесі, английский уровень бойынша сендер топтарға бөле ма? Я, осындай өте үлкен нәрсе бар. Бізде СУ-да бара салған кезде 40 мың теңге студентский взнос деген нәрсе болады. Не үшін төлейтінін білмеймін, әйтеуір 40 мың теңге алды. Шоке болады, не үшін бердім деп. Ата деген квитанция болмаса, сенің документіңді қабылдамайды. Потом английский деңгейі тексереді. Барғаннан кейін тексерген кезде сенің мамандығыңа байланысты. Егер ағылшын тілінің мұғалімі екі шет тіл болатын болса, сенде интермедиат болу керек бара салыпмен. Егер сенде ол болмаса, егер сенде элементарий, яғни А1 болып қалатын болса, онда сені 2 семестрге 5 мың теңге жазады, курсқа жазады. Сонымен сабақ өтіп жүресің,
ал жаңағы өзінің группаластарынан қалып кеткен жұмысты жазда оқуға келеді, жазда оқуға тура келеді. Окей, түсінікті. Сондықтан балалар универге түсерде английский жақсы болу керек. Тек қана грамматика емес, speaking, listening, reading бәрі күшті болу керек. Сөздік қорда мықты болу. Окей. Бітірген соң екі диплом беріле ма? А, жоқ, біз бермейді. Бір диплом беріледі, иә, сонда? Иә. Иә. Окей, окей. Так, мына жақта бір сұрақ болды. Екі шет тілі жақсы ма, әлде халықаралық қатынастар жақсы ма? Бұл екі әртүрлі мамандық. Халықаралық қатынастар деген дипломат, екі шет тілі деген мұғалім, переводчик, стюардесса бола алатын кісі. Сондықтан кім болғылан келеді, соған байланысты мамандық таңдауға жет. Мен айта алмаймын, қайсысы дұрыс, немесе дұрыс емес дегенсе. Дұрыс емес мамандықтар жоқ. Жоқ, жатақханада жатпайды, қаскелеңде тұрады. Қалай халықаралық қатынас қалай түседі? 135 балл алуың керексің, сосын халықаралық қатынасқа түсесің. Минимум 135 балл алу. Қазақстан тарихына қанша алдың дейді? 14. Мәм, мазар жоқ. Матса ше, 14-13? 15. 15? Сен де, короче, нандай ол, дұжыта төмен оқып та, қалғандарда максимум алдым. Ағылшын тілі деген, то есть, матсауаттылық қазақстан тарих деген пәндерден неге қатысатын, курстар қатысатын адамдарға ұрсатынмын, қатыспасай, бізбен бірге дайындалсай деп, 2-3 қыз болып дайындалатын, соларның арқасында 14-15 ала аласың. Жоқ, екі шет тіл мамандығына ағылшын ДЖТ керек. Географиямен түсуге болмайды. Езуда английский деңгейіңіз... Английский деңгей барынша жоғары болса керемет. Барынша жоғары болды. Элементар емес, ондай адамдар түсе алмайды жалпы езуға. Короче, егер айлстан 7 балл болатын болса, сендерге автомат қойып береді. 90, может, 100 балл мен қойып беретін шығар. Окей. Интро дайындалмай тұрып, ол туралы жаңа айттық. Кім сұрақтарына жауап бермедім, ол сұрақтарға біз жауап бердік, повторда дұрыстап қарап аласың. Окей, мен негізі қоятын сұрақтарын бәрін қойдым, мына жақта мыжып кетті, қанша балл, қанша балл деп. Гүлзат, рахмет саған келгеніне, мыжбай қояйық. Мен негізі сұрағым келген нәрселердің бәрін сұрадым, саған сәттілік тілеймін, бәрі қолынан келеді, бұйыртса дайындал, айлсына дайындал, магистратура шетел, иншалла, бәрі міндетті түрде қолынан келеді. Жалпы, мына жас түлектерге бір нәрсе айтсаң, мотивация, мотивация. Блин, не отняли, что он это. Тупой сняли. Барынши ден, ешқашан бектерінің еместелендер, сенімсіздік танытпандар, мен наған жетсім бол, теген әрсе жоқ, барынша максимум 140-ты айта беріндер, дайындықтан да соларға тем болсын. Жалпы 11-ші сынып, ол андай кез ғой, так, балалық шық пен үлкен, так, үлкен шақтың қиылысы дейін ба, сондай сұрақ, шақ. Ондай шақ кезде барынша пысық болға тұрсындар, ауыздарында ашылып жүре бермендер. Егер универлердің ішінде ректорский гранттар бөлініп жатса, оларға міндетті түрде қатысындар. А, тем более, қазір ЭЗУ-да ректордың 220-ға жуық деп, несе бөлініп жатыр, грант бөлініп жатыр. Может, сендер сондай конкурспен келесіндер. Содан кейін барынша пысық болыңдар, офлайнға қатысудың қажет жоқ, егер қатты бай жақсы мұғалім болмаса, себебі жүріп, шаршап кетесінде уақыттарын құртылады. Онлайн жақсы. Одан кейін Инстаграм, Ютуб емес, ТикТок деген нәрселерді өшіріп тастаңдар. Одан кейін барынша көп су ішіңдер, көп қимылдаңдар. Омега-3 ішуге кеңес беремін, есте сақтау қабілеттерінің мощный болып кетеді. Сол, егер тағы да сендерге ЭЗУ туралы қызық болса, мен личкама жазып сұрай аласыңдар, қиын емес жауап бере салу, солай. Все, Гүлзат, новый подписчиктерді күт, Гүлзатты осы видеоның астында мен белгілеп қоям, міндетті де Гүлзаттың страницасына лайк, комментарий баса. От кім лайк басады, соған ғана жауап бер, Гүлзат. От егер лайк басыңдар Гүлзаттың фотосына, потом барып оған жеке сообщение жазыңдар сұрақтарыңды. Міндетті түрде паразит болмаңдар. Маған Гүлзат жауап бер. Жоқ, беріңдер, лайк басып шығыңдар бірнеше фотоға. Сосын Гүлзатқа сұрақ қойыңдар. Сол кезде Гүлзат сұрақтарына қуана-қуана жауап береді. Себебі сендер оған беріңдер, ол өзінің қарыз сезінеді де сендерге толық жауап беруге тырысады. Сондықтан Гүлзат, лайк, комментарий, подписчиктерді күте бер. Саған сәттілік тілеймін. Негізі прямой эфирден шығарсың болады. Все, рахмет саған. Және сәттілік тілеймін. Сабақтарыңызға, курсыңызға сәттілік. Рахмет осындай бергеніңізге. И спикинг клубта кездескенше.
Все, жақсы, давай, сау бол, рахмет саған. Негізі бұл сұхбат неден басталды? Бізде Speaking Club бар, бөлек студенттерге арналған курстарда. Сол кезде мен Гүлзатты көріп қалдым, есіме түсті, Гүлзат ЕзДУ-да оқиды екен ғой деген сияқты. Сосын Гүлзаттан сұрадым, ЕзДУ-да оқисың ба? Иә, грантта оқимын деді. Ол кезінде нейро ағылшынға қатысқан, бүкіл үй жұмысын істеген кісі. Мен айтам, нейро ағылшында бүкіл үй жұмысын істеген адам ОБТ-да 40-тан жоғары бал алады. Міндетті түрде ағылшыннан. Ағылшыннан 40-тан жоғары бал алады. Міндетті түрде. Себебі сондай сиқырлы үй жұмысы болып табылады. Сонымен осы, Гүлзат, YouTube-та қарасаңдар, лайк комментарий күтемін деп түрде, ұнаса, просто бір өте комментарий қалдыра салыңдар. Инстада болса лайк комментарий, Гүлзаттың страницасы астында тұр, осы видеоның астында тұр. Сол жақта Гүлзатқа тіркеліп, Гүлзатқа лайк комментарий қойып, сұрақтарыңды қойсаңдар болады ізді ұ жайында. Барлықтарыңа рахмет назарларына, осымен сау болайық. 67 адам, керемет.